Сыбайлас жемқорлыққа қарсы шаралар қабылдамаған мемлекеттік орган басшылары айыппұл төлейтін болады. Бұл туралы бүгін Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Мирас Қарғабай баспасөз конференциясында мәлімдеді. Оның айтуынша, тиісті шаралар қабылдамағаны үшін мемлекеттік орган басшыларына және өзге де лауазымды тұлғаларға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл ретте Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңда белгіленген бірқатар талаптарға құлақ аспаған мемлекеттік органдардың басшылары мен лауазымды тұлғаларына агенттік бұдан былай әкімшілік ықпал ету шараларын қолдануға уәкілетті болып отқан көрінеді. Сондай-ақ баспасөз жиында бекітілген жаңа заңның 681-ші бабы шеңберінде Сыбайлас жемқорлық үшін сотталған азаматтарды жұмысқа қабылданғаны үшін мемлекеттік органның немесе ұлттық компанияның басшысы 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 300 мың теңге айыппұл төлейтіні баса атап өтілді. Сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған адамдарды жұмысқа орналастыруға тыйым салу туралы талап бұған дейін тек қана жаңа мемлекеттік органға, мемлекеттік орган қызметшілеріне, сонымен қатар ұлттық компаниялар, квазимемлекеттік сектор, бюджеттік ұйымдардың басшы лауазымдарына ғана қатысты болған. Енді қазір таңда сыбайлас жемқорлық үшін сотталған азаматтар мемлекеттік органдарда, мемлекеттің үлесі бар квазимемлекеттік секторда лауазымдық тұлға ретінде емес, сонымен қатар қарапайым мемлекет қызметші ретінде де жұмыс жасауға мүмкіндігі жоқ. Тыйым салынды. Сонымен қатар департамент басшысының орынбасары қызметтен тыс қаржыландыру көзімен айналысқан мемлекеттік органдарға 1,8 миллион теңге айыппұл салынатындығын айтты. Оған қоса материалдық сыйақыны заңсыз берген үшін сыбайлас жемқорлық бойынша жазалануы мүмкін екендігі және ол бойынша 750-ден 1500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл соммасын өтеуі тиіс болатыны баяндалды. Бұл жерде нақты түсіндіретін болсам, егер алынған заңсыз сыйақының немесе сыйлықтың сомасы 2 айлық есептік көрсеткіштен аспаса, бұл бүгінгі күні 5834 теңгені құрайды. Алдын ала сөз байласу болмаса, не сыйақыны қорқытып алушылық болмаса, онда бұндай құқық бұзушылықты қылмыстық жауапкершілікке әкеп соқпайды. Бұл жағдайда әкімшілік жауапкершілік болады. Ал егер жанандай алдын ала келісу болса, қорқытып, бопсалап, қоқан-лоққы көрсету арқылы алынған сыйлық түрі болатын болса, ол бірден квалификациясы дейміз, ол параға ауысып кетеді. Баспасөз конференциясының соңында әкімшілік заңнамадағы жаңа құзыретке сәйкес бұдан былай агенттік кәсіпкерлікті мемлекеттік органдардың заңсыз араласуынан толықтай қорғауға уәкілетті екендігі атап өтілді. Түркістан облысынан Ернұр Бөбеев, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.